қазақтың кенесары сұлтаны мен кавказдың имам шәмілі дәл бір мезгілде отарлаушыларға қарсы көтерілді қаптауында шәміл атқа қонғанда Ақпатшыдан шен алған бек сұлтандар атақты қажымұрат авар жұртының абыройы гамзат бек елісу сұлтаны данилдер иықтарындағы алтын зерлі пагонды жұлып тастап көтерішілерге қосылды барлығы дерлік шәміл айтқан опасыздар жердің астында жатсын деген жалғыз ауыз сөздің ығына жығылды нәтижесінде көтерілісшілер саны 40 мыңға жетіп 20 мың тұрақты жасақ ұстады ал қазақтың бей сұлтандары ше кенесарыны қолдап азаттық үшін күреске шығудың орнына патшаның солдаттарымен біргіп оған қарсы тұрды ақмола округінің аға сұлтаны қоңыр құдаймендин мың сегіз жүз қырықыншы жылы бесінші ақпанда кенесарыға көрсеткен қарсылығы үшін патшадан полковник шенін алды арқа өңіріне атақты билердің бірі кішкентайдың аққошқары кене ханды қолдаған қазақ ауылдарын шапқаны үшін батыс сібір генерал губернаторынан алтын шапан сыйлығын алды 1843 жылдың тамызында сұлтандар жантөреұлы мен Айшуағылы көтерілісшілерге қарсы жасақ жабдықтады бірақ имам шәміл де кенесары да жеңіске жеткен жоқ тек қана азаттық үшін күрескен ұлы тұлғалар ретінде екеуі де тарихта қалды хан кене 1847 жылы 45 шасында қырғыздардың қолынан мерт болды имам шәміл болса 1859 жылы орыстардың қолына түсті оны өлтіруге отаршылар қорықты шәміл өлсе қаһарлы таулықтардың тағы бір сойқанды бастарын білді оны қалуғаға алып барып ауласында бау бақшасы мен мешіті бар ең жақсы үйлердің біріне қоныстандырды кейін имамның дағыстанда қалған отбасы да түгел осында жеткізілді Ақпатша шәміл үшін жыл сайын қазынадан 20 мың рубль бөлгізіп имамның өзіне 15 бес рублдей пенсия тағайындады 1868 жылы меккеге барып аман қажылық парзын өтеді 72 жасында тағы да қажылыққа барып медина жерінде дүниеден өтті сүйегі атақты бақи зиратына жерленді ал біздің кенесарының сүйегі қайда қалды басы қайда жатыр қазақтың рухы осы кезден бастап бәлсіреді оған негізгі себеп отарлаудың зардабы болса екінші тараптан абай атамыздың алыс шақын қазақтың бәрі қаңғып аямай бірін бірі жүр аңдып дегенінде, сатқындық атаққа алданбақтық немесе мәз болады болмысың арқадан ұлық қаққанға демекші мақтан шақтық сияқты кеселдің ол өміріне жалпыласып кетуінен таза рухы лайланды бекен қайратұлы қазақ